Жаңайықан ауылдық округы Кентау қаласынан 85 километр қашықтықта орналасқан. Ауыл округке Ибата және Ойық елді мекендері кіреді. Ауыл бағдарламасының бүгінгі түсірілімі осы Ибата ауылына арналады. Мұндағы ағайының тыныс-тіршілігімен бірге танысамыз. Ауылға кіреберістен-ақ тұрғындарының егін, мал шаруашылығымен айналысатынын бірден байқайсыз. Ибаталықтар 80 мың гектардан аса жерді 25-тен игеріп, игілігіне жаратып отыр. Бұл туралы ауыл паспортында жазылған. Яғни шаруаның жыл сайын еңбегі еселеніп, егістіктен несібе айырған. Ортасына жеткенде инфрақұрылымы жолға қойылған, заман көшіне ілескен елді мекен екенін ұғындық. Қыз-қыз қайнаған тірліктен бас алып, бізді күтіп алғандардың бірі ауыл ақсақалы Бабажан Якупов. Ақсақал бірден өздеріне жасалған жағдаймен таныстыра кетті. Ардагерлер аллеясына алып келіп, ауыл тарихынан сыр шертті. Мұны өткен бабаларымыздың зияраттарын қайтадан тірілтіріп, орнын қойып жатырмыз. Баяғыда оны істеуге мүмкіндік бермеді ғой мысалы. Әзір соңғы тұрғызыңдар, ескеріңдер, еске алыңдар. Сол манағыда қазір сол сәтбірат болыстың жайет. Енді сол манағы осында басшы болып, қайтадың қалқылықтар орны келтіріп жатып, қатағыз істеп жүрсе, қайтадың сол орны келейін деп тұр өйді. Бұны сол өткендерің рух шат болса, бізге зиян болмайтын шығар, мұсыл машынды сонда айтады ғой. Сол мақсатты, сіздер бақын тілік, оларға да мұны сол елдің жаратқан мүмкіншілігі ең қажетті нәрсе. Осы нәрселер. Ата, бұл Ибата ауылының тұрғындары қандай? Ауызбіршілігі ерік пе, ынтымақ бірліктегі адамдар? Өте ынтымақ. Мен тол ауыз тұрғы айталым. Біз өзіміз осы жерде туылып өстік. Мына Қызылтой дейтін, Ойық дейтін, Ақтөбе дейтін төрт ауыл еді. Бұларда қазақ ағайындар өмір сүрген. Бұяқта тек қана өзбектер. 58-ші жылы келіп қосты, интернационал болдық. Солардың бірі келді, осы жерге келді, осы жерге жай сатып отыр. Олар енді азыр ішінде. Содан бері біз енді 10 жасар кездеріміз болатын болса, содан бері бірге өмір сүріп келеді. Мен қатар жолдасымыз, бәрі бірге араласамыз, өліктерігіміз жақсы, бәрі бірге араласып. Ол қанша айтсақ қазір ұтылғасы. Бір рет бір нәрсе ныза болды, бір нәрсе бұның атасы, әкесімен қатар өстік, атасымен бірге өстік. Атайдың әңгімесі құлаққа жаққанын жасыра алмадық. Осы сәтті пайдаланып, ауыл атауының қайдан шыққанын сұрап білдік. Ибадылла дейтін, мінеді мешіт тұрғызғанбыз, соның ішінде қабыр бар. Мұны Үкеш ата, Юсіп ата деген әулелер бар ғой. Бұларды айтуға қарағанда, бізден қолымызда анық бір дәлел нәрсе қалмағанда естігеніміз, мынау Әзірет Сұлтан бабамыздың уақытысында соның мұриттары болған деді 11 кісі. Үкеш аталар жаңағы бізден ұстатын мұны Иқандағы. Бұл Ибадыллата сондай, солардың бір несі болған енді. Бұл әулиелік несі болған ба, жоғасы оғазы көбірек жаңағы қарулы күшті адамдарды болған болу керекті ел саптау үшін. Енді қабыр 6-8 қадымда келеді үлкен қабыр. Баяғының адамдарды сол қабыр сақталып қалған. Бұл енді кеше советтің уақытысында біраз ел текстеп адамдар коммунистер үйін бұзып сөйтіп тастап еді. Кейін егемен болғаннан кейін қайтадан қабырын орнына тұрғызып төбесіне мешіт салып сөйтіп соны істеп қойды құда қаласа. Сол ардагерлер аллеясына қарсы бетте балалар алаңы бар екен. Бірден көзімізге түскен нысанды ауыл әкімінің өзі марқая таныстырды. Бұл алаң мемлекеттің ақшасын салынған ба? Әрине мемлекеттің ақшасына осы биыл ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізіліп осы балдарға пайдалануға берілді. Ауылда жастардың бос уақытын тиімді пайдалану үшін қандай нысандар бар? Ауылда болмаса керек. Ауылда қазір ауылда мектеп жанынан спорт кешен бар. Ол жерде бокс, күрес, ауыр атлетика түрлерінен үйірмелер бар. Өзі балалар қатысады, мектеп балалары. Одан басқа өзіміздің ауылдың орталығында мәдениет үйі бар. Ол жерде де би, ән, хор туралы үйірмелер бар. Балалардың көпшілігі сонда өткізеді уақыттарын. Өзіңіз осы ауылдық округке әкім болып келгеніңізге неше жыл болды? Неше уақыт болды?
жалпы осы ауылдық округінде мен 2002-ден бастап қызмет атқарам. Жалпы әкім болып қызмет істеп жатқанда толық 5 жыл бар. Осы 5 жыл уақытта өзіңіздің алдыңызға қойған міндет болады ғой, осы мінберге шыққан кезде мен осы мақсатқа жетуім керек деген. Қаншасы орындалды? Ауылды не өзгерттіңіз? Мысалы ауыл тұрғындары ауылда бір нәрсе өзгерсе, немесе жаңадан бір нысан бой көтерсе, әкіммен байланысып жатады. Мына әкімнің кезінде деген әңгіме содан қалған. Ертең сіздің атыңызбен не байланыстыра аламыз? Енді өзі ауыл, мен өз туған ауылым, осы ауыл мектебінде осы жерде өзімді өмір сүріп жатырмын қазақстанда. Енді не істесем де ауылыма ол құпты кетпейді. Бар күш жігерімді, білімді осы ауылдың дамып өсуіне жұмсағым келеді. Енді айта кетсек, ауылда инфрақұрылымдар дамып жатыр. Мысалы ауылымыз 50-60% несі жолдары жөнделуден өткен, жарықтандыру жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Мысалы өзіміздің мемлекет тарапынан да көшелер жарықтандыру жұмыстарын жүргіздік. Ал енді жалпы ауыл тұрғындары болып, мысалы өзіміз көше әрқайсымыз үйлерімізге жарық шамдарды қойып, түнгі уақыттарда адамдардың жүруіне, қауіпсіздігін алдын алуға атсалысып жатырмыз. Осының бәрі осы ауылдық округ әкімінің аппаратының ұйымдастыруымен болып жатқан шаралар. Біздің әкім халыққа жақын ба? Әрине жақын, өте жақын деп айтсам болады. Есігіңіз ашық қай уақытта келсеңіз? Қай уақытта келсеңіз есік ашық. Балалар алаңға түскі уақытта ғана демалады. Біз сол кезге тап келгендіктен балақайлардың асыр салған ойынын түсіре алмадық. Десе де жасалған жағдайға риза болдық. Алдағы уақытта ойын элементтерінің саны артатынын естіп, қуанып та қалдық. Есесіне ауыл мешітінен балаларды кездестірдік. Ауылдықтар әлі күнге дейін сол мешітті салып берген кәсіпкердің кім екенін білмей дал деген соң бізде келіп қалдық. Заманауи үлгіде салынған Алланың ақ үйінде жастарды ибалыққа тәрбиелеу жолға қойылыпты. Бір бұрышында діни сауаттарын ашып, Құран сүрелерін жаттайды. الرحمن الرحيم إنك مجيب الدعوات ورفع الدرجات ومبذل البركات وقاضي الحاجات ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين آمين الله أكبر الله Ауылдың қағортасында қасқайып тұрған мешітке қарап, тәубесіне келетіндер көп болады. Сондықтан болар архитекторлар мешіт салғанда оның қасбетіне көп назар аударды талап етеді. Ибатадағы бұл мешіт сол заңдылықтардың барын сақтаған. Алыстан мен мұндалап, мүмендерін шақырып тұрады. Ибатада иманды ұрпақ тәрбиелеп отырған шаңырақ көп. Ауылда 7000-ға жуық тұрғын барын ескеріңіз. Мұнда көпбалалы отбасы саны жылдан жылға артып келеді. Солардың бірі Қаражігітовтер отбасы. Бұл шаңырақты мұғалімдер династиясы деп атайды. Ауылда абыройлы шаңыраққа бізде бас сұқтық. Өсіріп тәрбиелеген 9 қыз бен 1 ұлының жағдайын білдік. Отағасы балдардың амандығын айта келе, Ибатада тұратынын мақтана жеткізді. Ауылымыз жақсы, сондай. Тату, тәтті, екі ұлты болды. Барлық жағдай жасалған. Газымызда, суымызда, қысасын айтқанда барлық жағдай жасалған. Жолымыз да жақсы. Интернетіміз де бар. Яғни айтқанда өмір сүруге қолайлы. Қолайлы орта. Сонда өткен себебі бұл мына әкіміміз Серік Садыбаев жақсы жігіт. Мен болғыр. Өмір жасы ұзағынан болсын. Сол жігіттің арқасында рахмет осындай нәрселерге жетіп отырмыз. Сөйтсек ағамыз қыздарының атынан да, санынан да жаңылады. Мұнысын жақсылыққа жорыдық. Бірден бөлек бүкіл ауылдың ұл қызын тәрбиелеп отырған жандардың ауыз біршілігіне тәнті болдық. Бота көзі. Бота көзім. Көзім жақсы ғой, әшкілі ғой. Мен ғашықтап. Көзім сұлу болып, қыздар затылдап. Неге? Перзентіміз үлкен, Светлана, Света дейміз. Одан кейін бота көз қасындағы. Ақбал деген қызымыз Шымкентте тұрады. Ақтолқын дегеніміз Талдықорған жақта тұрады. Үшаралда. Үшаралда. Мынау егіз
Бұл адвокатураны бітірді Алматыда. Райхан апай, мына жарқыратып, төсбелгі тағып, алтыннан атанғаныңыз құтты болсын. Рахмет. Жауапкершілік бар ғой енді бұның да жүктелген. Әрине, әрине, Алланың берген жаңа 10%-ін бағып, қағып өсірдік отағы шекеміз. Ол ата-ананың бір арманы сол өсіріп, қыз өсіріп, солдың рахатын көру ғой. Мінекей Құда қаласы рахатын көріп отырмыз. 9-ші қызымыз оқуға түсірдік, Көкшетауда оқиды. 8 қызды тұрмысқа бердік, өздерімен өздері үйлі жайлы. Перзенттеріміздің арасында мұғалім де бар, медсестра да бар, адвокатураны бітірген қыздарымыз бар. 2 қызымыз полиция қатарында жұмыс істеп жатыр. Сол әйтеуір жаңағы адамның бір қызығы бала деген деп олды қызды жастар өсе берсін. Президентіміздің арқасында әйтеуір жақсылық жасап қойған ғой, сол жақсылықты адам деген көру керек, еңбек ету керек. Тек қана бізден білім саласында емес, отағасы қол бос кезде даламен айналысады, егін егеді. Сол енді 40 жылдан асты мінекей жұмыс істеп жатқанымызға, президентіміздің жаңағы айтып отырмын ғой, жасаған жақсылықтарын, берген жаңағыдай бізге көрсетіп отырған жолымен жүруіміз керек. Осындай бала шағаның несібесі болса керек, ауылдағы азаматтардың тең жартысы кәсіпкер. Аты оза шапқандардың бірі Мұсаев Олжас Нұрышұлы. Кәсіпкерліктің қыр-сырын меңгеріп, түрлі шаруасын атқарып отырған ел ағасы ауылдастарының демалысында ұмыт қалдырмапты. Қалаға барғанда осындай демалыстарды көріп жатамыз. Сосын неге ауылдың балдары сондай демалмасқа деп, сондай мәселемен сол ойым туында осын істеп отырмыз. Бір пайдасына батам деп ашқан жоқ шығарсыз? Жоқ жоқ, ол пайда, бұл бұрада ешқандай пайдаға батам деген жоқ. Ой жоқ. Тек ауылдықтарға қуаныш сыйлау. Ауылдықтарға, иә. Демалыс сыйлау. Демалуға. Мына балықты судан ұстап, жар сағатқа 30 минутқа жеткізбей, неғылатын болса жаңағы, пісіріп жейтін болса адамға өте емдейді. Ембеген. Сондықтан соларда ауыл нелеріне ақсын деп отырмын ба жаңағы? Денсаулықтарына пайда. Денсаулықтарына, иә. Ұстап өздері жаңағы жеп, сол мәселемен не отырмыз ғой жаңағы. Енді құпия болмаса ақысын айтсаңыз. Қандай ақысы? Келіп сізден балық аулаушыға? Дұрыс, дұрыс. Не төлейді сізге? Бізге енді келіп аулайтын арада өзі қанша аулағанша. Одан кейін салмағына байланысты бағасын төлеп алып кетеді үйіне. Әгер осы жерде пісіріп жейілмесе, құдай қаласа оған да жағдай жасап жатырмыз. Оған жағдай жасап жатырмыз енді, құдай қаласа әлі біте болған жоқ, көріп тұрсыздар. Соны неғыламыз жаңағы. Мемлекеттен қандай да бір көмек алдыңыз ба? Енді бұны істеуге көмек алмадым негізі. Өзім менімен істегем жаңағы. Жеке қаржым. Бұдан өзге қандай кәсібіңіз бар? Бұдан өзге кәсіп мал шаруашылық, сиыр шаруашылығы бар, жылқы бар. Мына елбасымыздың бағдарламасыменен мына сыбаға құлан деген бағдарлама бар ғой, содан сыбаға алғам, одан кейін құлан алдым. Соның пайдасы көріп жатырмыз ғой, жаман емес. Соның арқасында балалар тауып жатыр, бизнес жүргізіп жатырмыз жай жай. Балық шаруашылығына басымдық беруін ауылдастары да қолдай кеткен. Еңбекқожаның бұл тіршілігі төңірекке үлгі. Үйдегі ұл қыздарында еңбекке болып білген үйретеді. Кәсіпкермін деп керілмей, бала тәрбиесіне де мән береді. Балықты баптаудың жолын меңгертіп, аулаудың тәртібін үйретіп жүр. Түскен Олжас мал шаруашылығында жолға қойған кооператив иесі. Үйірі жылқысы мен төрт түлігі түгелі жанның өзі де көп балалы жас отбасы. Ибаттылықтардың талай тірлігін тындырып отырған оның әрісіне сәттілік тілейтіндер көп.
Ибатада мектепте, балабақшада, емханада бар. Ауылдықтардың әлеуметтік жағдайы жақсы. Мемлекеттің беретін жәрдемақысына қарап отырғандары жоқ. Әркім өздігінше еңбек етіп, нәпақасын тауып жүр. Қазір ауылдық округте мемлекеттен несие алып, ісін дөңгелеткендер көбейген. Тұрғындардың кейбірі бақша дақылдарын ексе, енді бірі егістіктен несібе айырған. Жыл сайын межені өз деңгейінде орындап келе жатқан шаруалардың еңбегі де еселенуде. Бейімділігі, ынтымағы мен бірлігі, жаңа бастамаларды игерумен көзге түскен ибаталықтар дәл осындай. Туған жерді түлетуге әзір тума таланттары да көп. Ибата ауылының тұрғындары имандылыққа бет бұрған, жастарды ибалыққа тәрбиелейді. Және ауылда кәсіпкерлер саны артып келеді. Әрқайсысы өзінің есігінің алдында ісін дөңгелетіп отырғанын көрдіңіздер. Ауылдағы көпбалалы алтын алқалы аналардың ендігі арманы сол болашақ ұрпақтың амандығы, ибаталықтардың ауыз біршілігі тарқамасын.